Саламатсыздар ма балалар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен қазақ тілі 4 сынып 17 сабақ. Сабақтың тақырыбы мәтіннің тақырыбы және негізгі ой. Балалар, бүгін барлық тапсырмаларды орындаймыз. Сабақтың соңына дейін лайк басып, подписка кнопкасын басып, мұқият қарап отырыңыздар. Ендеше көркем мінез дегеніміз не? Мәтіннің тақырыбы және мәтініне негізгі ой. Мәтіннің тақырыбы мен негізгі ой анықтаймын. Мәтінді оқып ат қой. Шоқыны өрленген соқпақ ап-анық еді. Бара-бара өше бастады. Ой-тастар көбейді. Арасында құбыжық тығылып жатқандай сұсты. Мені биіктен гөрі маңайдың кеңіру тыныштығы алаңдатады. Мұндайда қай-қайдағы еске түседі екен. Апамның қасқырлар апанын терең шатқалдарға қазады деген ойлап денем қалтырады. Кейін қайтсем ба екен, қайтайын десем намыс жібермейді. Балалар естісе ұят болар. Көзімді көлегейлеп аспанға қарадым. Күн арқан бойы көтеріліпті. Енді біраз жүрсем шоқының басына шығатын сияқтымын. Шәкен Күмісбаев. Өзің таңдаған мәтін атауын сыныптастарыңның қойған атауларымен салыстыр. Кімнің қойған атауы ұнады, неліктен ұнағанын түсіндір. Яғни балалар, біз бұл тақырыпқа қорқыныш деген ат қоямыз, Ал балалар, келесі 11 тапсырма оқы. Мәтіннің тақырыбына сәйкес келмейтін сөйлемді тап. Осы сөйлемді алып тастап, мәтінді тақырыбымен бірге көшіріп жаз. Ердос. Ердостың атасы Шопан. Бірде атасының қызуы көтеріліп жатып қалады. Адамның қызуы көтерілген кезде дәрігер шақыру керек. Шашқан шөпті лезде тауысқан қойлар маңырай бастады. Атасының тынышы кетті. Ауырғанына қарамай киініп сыртқа шықты. Қорада мал да, ертеулі ат та жоқ. Ол өсіп тұрған гүлді үзіп алды. Қарталысқа көз салады. Малды өріске айдап бара жатқан немересін көрді. Ол Ердос еді. Балдырған журналынан. Мәтіннің тақырыбы ойын қысқаша атауы екен дәлелде. Ердос. Ердостың атасы Шопан бірде атасының қызуы көтеріліп жатып қалды. Атасының тынышы кетті. Ауырғанына қарамай киініп сыртқа шықты. Малды өріске айдап бара жатқан немересін көрді. Ол Ердос еді. Ал келесі 12 тапсырма оқы. Күздің қай айының аты көп нүктемен берілген? Күз айы. Қыстың хабаршысы күз айында. Жердің топырағы том болып қатады. Қара суық күшейеді. Су бетіне қабыршық мұз қатады. Күн қысқарып, түн ұзарады. Кей жерлерді қар басады. Кей жерлерде жауған жаңбырдың арты қарға айналады. Қабыршық. Ал келесі 13 тапсырма өлеңдерді оқы. Олар қандай тақырыпқа жазылған? Жүгереді аппақ, ұстап көрсең қаттақ. Су боп еріп кетеді, қойсаң тығып сақтап. Сатыр-сұтыр етеді, жекеңе тисе өтеді. Ауызға салсаң лезде, кәмпиттей еріп кетеді. Ырза Қуанқохова. Төбемізден төнеді, төбемізден төгеді. Табиғаттың маржаны тіпті неткен көп еді. Табанымды жаралап, тердім жарды жағалап. Тізер едім моншақ қып, ерейтіні жаман-ақ. Несіпбек Айтов. Автор өлеңді қандай көңіл күймен жеткізген? Мұндай көңіл күйді сезінуге қандай сөздер көмекке келді? Өлеңді оқу барысында осы көңіл күйді беруге тырыс. Біріншісі бұршақ тақырыбына арналған, екіншісі жаңбырға арналған. Автор өлеңді табиғаттың ғажайып құбылыстарын сипаттайтын айрықша сөздермен ерекше көңіл күймен жеткізген. Ал келесі қалай ойлайсың? Төмендегідей атпен берілген мәтіндерде не туралы айтылады? Олардан мазмұны бірдей ме, әлде әртүрлі ме? Күз, күзгі дала, күзгі еңбек, күзгі орманға саяхат, күздің қызықты бір күні. Өзіңе ұнаған тақырыпта мәтін құра. Яғни мен балалар күзгі дала тақырыбында әңгіме құрадым. Күз табиғаттың ең тамаша жыл мезгілдерінен бірі. Бұл мезгілде айнала түгелімен сары кілемге оранып, құстар жылы жаққа ұшып, балалар мектепке барады. Құстар салқындатқан қашып, жылы жаққа ұша бастайды. Аспанға қарасаң, қиқулаған құстардың
әртүрлі тізбекпен қалықтап бара жатырғанын көресің. Сонымен қатар көзде еңбекпен біте қайысқан тірлік те көзге айрықша басылады. Халқымыз көктемде жерге түскен бір дән күзді күні мың дән демекші, егіншілер астығын жинап алып қыс қамымен жүреді. Малдар бар үйлер төлдерін санамалап, қыстауларын дұрыстап, азығын жинастырады. Малдың төлін күзде сана деп бекер айтылмаған ғой. Ата-апаларымыз бау-бақшаларындағы жеміс-жидектен шырын жасап, көкөністерді тұздап, қыста жейміз деп жертөлеге салуға асығады. Ал ер адамдар жаға қыстың азығын сескеніп көмір, отындарын түсіртіп алады. Осылайша күз өзінің қызба тіршілігімен ерекше. Ал балалар, менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Сабақ осымен аяқталды. Келесі сабақта кездескенше балалар, сау саламатта болыңыздар.